Кімдерге алтын тағуға болмайды? Әр белгесінің өз жұлдызына сәйкес келетін металы болады. Бағалы металдан жасалған әшекелер көздің ғана емес, көңілдің де жауын алады. Содан болса керек. Көптеген қыз-келіншектер құмар келеді, бірақ өзіне әшеке таңдап алуда қандай да бір қағидалар мен ережелерді ескеру керектігін бәрі біле бермейді. Мәселен, әр адамның өз жұлдыз белгісіне тура келетін және тағуға болмайтын металдары болады. Тоқты, алтын, белгілеріне көзге бірден түсетін, жарқ-жұрқ етіп сәуле шашып тұратын алтын әшекелер тура келеді. Дәл осы метал тоқтыларға үнемі қолдау болып, қиын сәттерде сынып кетпеуіне көмегін тегізеді. Егер алтын әшекеге аметист, алмаз, айтасы немесе кантас қойылса, әсер арта түседі. Торпақ, күміс және алюминий. Белгілері дүние байлық, бағалы бұйымдар жинауға бір табан жақын жүреді, сөйтсе де олардың жұлдызына аса қымбат емес металдар сәйкес келеді екен. Олар күміс және алюминий. Өңделуі жеңіл бұл металдар торпақтың ауыр әрі қырсық мінезін жеңілдетеді екен. Күміске агат, алмаз, опал, зүбәржат және сафир тастар қойылған әшекелер тақса тіптен пайдасы көп. Егіздер, күміс. Күміс әшекейді көп таққан егіздер ашық жарқын, адамдармен тез тіл табысқыш, көңілді, ұшқыр бола түседі. Қауіп-қатерден де сақтандырады. Ішкі әлемдегі бар қабілетін, жылу мен жас қасиеттерін шығаруға себеп болады. Күмістің бұл әсерін анартас, яшма, көгілдір ақық және зүбәржат тастары еселей түседі. Шаян, алтын мен титан. Алтын мен титан металдары шаянның кейде қырсықтыққа ұласатын бір беткейлігін, темірдей тәртіп ұстанатын мінезін бейнелеп тұратындай, шын мәнісінде белгілерінің қиындыққа мойымай, сынаққа сынбай көтере білуіне көмектесетін де осылар. Аталғандардан бөлек жылтыр тас, су тас және ай тасының да тегіздер жақсылық балы көп. Арыстан, алтын. Табиғатынан патшадай паң, бекзада белгілеріне тек қана алтын лайық. Бұл метал арыстандарға позитивті ойлар мен сәттілік сыйлайды. Табыспен жетістік шақырып, әлеуметтік ортада абыройының артуына ықпал етеді. Алтыннан бөлек лағыл, алмаз, оникс және зүбәржат тастарын тақса да болады. Бекеш, жұмсақ күміс. Белгілеріне көбіне күміс таққан абзал, сондай-ақ алюминий және мыстан жасалған бұйымдар тұтынса да жақсы әсерін береді. Аталғандар бекештердің ақылмен ғана емес, ішкі түйсігінде тыңдай отырып әрекет етуіне ықпал жасайды. Осылайша, ойлағанының орындалып, жоспарының жүзеге асуына, дұрыс жолды таңдай алуына септігі тиеді. Бұл әсерді яшма, мәрмәр, малахит және ақық тастар еселей түседі. Таразы, алтын мен қола. Таразыларға көп жерде сабыр мен салқынғандылық жетіспей жатады. Тиісті жерде сабырлық танытуына алтын не қола металдар көмектесе алады. Олар белгілерінің мінезіне тұрақтылық, байсалдылық қана емес, ойындағысын жүзеге асыруына күш жігер мен табандылық та береді. Бұл металдардың әсерін күшейту үшін оларға меруерт, жылтыр тас, яшма, айтасы, лазурит орнатылған әшекелер таққан абзал. Саршаян, алтын мен болат. Саршайындардың мінез құлқы күрделі, әрі қиын, ер жүрек, рухы асқақ келеді. Осындай мінезіне алтын мен темір, болат қана сәйкес келеді. Осы металдарға лағыл, малахит, топаз және жасыл ақық тастар орнатылған әшекей бұйымдарын тағып жүрсе, өміріне де, мінез құлқына да жақсы әсері мол болады. Мерген, күміс, еркіндікті жоғары бағалайтын. Әр мәселеден оңтайлы шешім тауып шыға білетін мергендерге тек күміс бұйымдар тура келеді. Дәл осы металдан жасалған әшекелер сәттілік шақырады. Адамдармен тез тіл табысуына ықпал етеді. Бұл әсерді топаз, жақұт және аметист тастары еселей түседі. Тәуешкі, күміс пен платина. Бұл металдар тәуешкілерді ойланбай әрекет жасаудан, асығыс әрі бұрын шешім қабылдаудан сақтайды, сондай-ақ түрлі қиындықтар мен жайсыздықтардың да алдын алуы әбден мүмкін. Металдардың осындай дұрыстау әрі тазалау қасиеттеріне оникс, анартас, лазурит немесе көгілдір ақық тастары арттыра түседі. Су қойғыш, мыс пен алтын. Белгілер үшін басты талисман бола алатын металдар мыс пен алтын.
Осылардан жасалған алқа білезіктер бойындағы жасырын қабілеттерін ашуға, сол арқылы жаңа белестерге шығуына көмектеседі. Опал, анартас, аметист және жақұттастары орнатылған болса, тіптен жақсы болмақ. Балықтар, көміс. Көміс металы белгілерін қиыншылық пен бақытсыздықтан, тапшылықтан сақтандырып, жеке өмір мен мәнсап жолына сәттілік шақырады. Сондай-ақ, көміс бұйымдары аметист, жақұт, меруерт тастар мен безендірлер болса, оның күшейселеніп, көптеген қиындықтарды еңсеруіне ықпал етеді. Дуа бар адамның жолы жабылады. Не істесе де жолы болмайды. Ақша потогы жабылады. Қорқынышты түстер көп көреді. Денсаулық нашарлайды. Дуаның түрі көп. Егер ақша жасылса, адам кедей болады. Денежный проблемалар көп болады. Қанша жұмыс істесе де ақша жетпейді. Денсаулыққа жасылса, көп ауырады. Егер отбасына дуа жасылса, үйде ұрыс көп болады. Ажырысуға себеп болады. Менің тазару еміне қатысуға болады. Ем тек онлайн, себебі жүздеген адамды жеке қабылдауға мүмкіндік жоқ. Басқа емшілер сияқты миллион, жарты миллион сұрамаймын. Емге төлеген ақшаның жартысы садақаға кетеді. Қалғаны көмекшілермен мен алуқа кетеді. Сондықтан шаман келгенше осылай қиналып жүргендерге көмектесіп жатырмын.